Қызылордада дүлей дауыл тұрғындарды жарықсыз қалдырды. Қатты желдің кесірінен бірнеше нысанның шатыры мен көп қабатты үйлердің сыртқы қаптамалары ұшып кеткен. Қатты дауыл кезінде далада 3 жыл бұрын ғана күрделі жөндеуден өткен мына көп қабатты үйлердің сырты бүлінген. Сондай-ақ осы жазда қасбеті жаңартылған баспаналарға да зақым келген. Желден қаланың біраз бөлігінде электр жарығы өшті. Соның кесірінен жылудың қысымы да төмендеп кеткен. Әкімдік өкілдері жұрттың шағымы бойынша үйлерді аралап, шығын көлемін есептеп жатыр. Қала әкімінің бастаған жұмыс тобымен осы қаладағы 5 аймаққа бөліп алып, сол 5 аймақты аралау жұмыстарын жүргіздік. Көп деген үйлерді аралау барысында көп қабатты тұрғын үйлерді, балкондарын, лоджиларын қапталмауынан байланысты үйлерге жаңағы үйлер салқындау болып көрініп жатыр. Енді бірақ тұрғындарға да осы ескертпе жасап жатырмыз.